Bukharalık Akparat Kuralları Kızmetkerlerinin Merekesi Karsağında Oğlus Akımı Ермек Маржықпаев, Öngörlük Jurnalistler Men Akparat Salasının Mamandarın Kuttuktadı. Sondayıq Üzdük Material Avtorlarına Karşılay Sertifikatlar Tabıs Etildi. Kasibi Merekeleriniz Akparat Kızmetkerlerinin Men Jürgükten Kuttuğumda Kabıl Alınsa. Bu gün tek jurnalistler üçün ğana emes, kadrın sırtında tırıp, gazet betlerin terip, jarıkta şarladı materiallarda tek serip, xabarlarda dayarlap, ejerge jöretin, osu qiyin da qızıqta salanın barşa baytalman emekkerler üçün maanızdı kün. Hazır alem, ulan dayar, akparatlıq, kenistik. Baspasöz, tele jene radio xabarlar, internet, басындары сиз мен бизди күндөлүк соң жаңалыктар мен хабарлар эди. Заман көшүнөн кеч калмамызга көмөктөшөдү. Журналист дегенimiz жакшы да, коргоочу да, кеңешчи да. Сиздердин кәсиптериңиздин өкүлдөрү, белсенди әлеуметтик устанымы ээлери, озук идеялардын багыттаушы күчтөрү. Элибиздеги ички саясий тараптык бейбитчилик менен коомдук келишим көп жагдайда сиздердин белсенди ұстанымдарыңызбен ұштасады. Сиздерге өте маңызды және жауапты миссия жүктелген. Сиздер ақпараттық әлемді бай әрі мазмұнды етіп қоғамдық пікірді қалыптастырасыздар. Облыстың қаламы қарымды, ойы алымды, сен тұр мен атайын дейтін үздіктер мерейлі жиында бас қосты. Елдің мұңын мұңдап, мұқтажын түген дейтін тілші қауымының еңбегі еленіп, ыстық ықыласқа бөленді. Өңірлік 67 журналист түрлі деңгейдегі марапаттардың иесі атанды. Олардың қатарында отандық баспасөз саласында 40 жылдан астам қаржылық қызмет еткен Арқа Жары газетінің бас редакторы Қайырбек Төреқожа да бар. Мен баспасөз саласында 40 жыл бойы жұмыс істеп келемін. Аудандық газет, облыстық газет, республикалық газет, облыстық телерадио компания, одан кейін қалалық газет барлық сатысынан өттім ғой деп ойлаймын. Одан кейін облыстық Арқа Жары газеті Көкшетауға келгенде осы газетте екі бірдей бөлімнің меңгерушісі болдым. Жабал Ерғалиев ағамыз газет басына келгенде ол кісінің орынбасары болдым. Ал ол кісі сенатқа кеткенде сол кісінің орнында бас редактор болып қалдым. Бұл 11-ші жылы болатын, күні бүгінге дейін осы лауазымда жұмыс істеп келемін. Өзімді осы баспасөз саласына қатардағы тілші ретінде, басшы ретінде азынаулақ үлес қосқаныма бақытты санаймын. Бүгін міне сол еңбегімнің жемісін көріп отырмын. Еңбек ардагері медаліне ие болып, қуанышым шынын айтқанда кеудеме сыймай толқып тұрмын. Өйткені біздің салада еңбек ардагері болу, соған жету оңай емес. Талай біздің әріптестеріміз жастай бұл өмірден өтіп кетті. Енді қалған біздің осы саладағы ақсақалдарымыз, үлкендеріміз аман болса екен деймін. Олардың өкшесін қуып келе жатқан біз аман есен болып, жастарға өзіміздің тәжірибемізді, білігімізді берсек, одан асқан бізге мерей жоқ. Сондықтан да барша журналистер қауымын бүгінгі үлкен мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Бір қалам иесіне шалқар шабыт, шығармашылық үлкен жетістік, ең бастысы амандық, саулық тілеймін, мереке құтты болсын. 13 жыл қатарынан өңірлік журналистер арасында Арқа Төрі Ақмола байқауы өткізіліп келеді. 10 номинация бойынша топ жарған материал авторлары ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Олардың ішінде Көкше арнасының мамандары да бар. Я очень рада, что моя работа. Материалым Ақмола облысындағы ең үздік телевизиялық бағдарлама номинациясында үздік атанды. Мұндай жетістікке жеткеніме өте қуаныштымын. Журналистика саласындағы тәжірибем көп болмаса да қолымнан келді. Осы салада дамып биік белестерді бағындыруға мүмкіндік беріп келе жатқан Көкше телеарнасына алғысым шексіз. Барлық әріптестерімді келіп жеткен төл мерекемізбен құттықтаймын. Журналистердің кәсіби қызметі алдағы уақытта да өңірдің оң келбетін қалыптастыруға, оның әлеуметтік экономикалық дамуын көрсетуге бағытталмақ. Сондай-ақ аналитикалық немесе ақпараттық жанрда жазылған әр материал қоғамдағы келісім мен топтасқандықты нығайтуға жол ашпақ.